Жалпы баланың болашағына балта шабатын үш әрекет десек болады. Яғни сіз балаңыздың өзін қадірсіз сезінуіне жол берген болсаңыз, өзін кінәлі сезінуіне, өзін жеткіліксіз кем сезінуіне жол берген болсаңыз, онда менің ойымша, менің түсінігім бойынша сіз баланың болашағына балта шаптыңыз деген сөз. Не үшін? Өйткені менің жалпы үлкен кісілермен де балалармен де жұмыс істеу барысында байқағаным, осы үлкен кісілердің, жай ересектердің өмірінде кездесіп жатқан әр түрлі қиындықтар, жеке өмірінде, отбасылық өмірінде, кәсіби өмірінде кездесіп жатқан әр түрлі қиындықтардың түп тамыры сол бала кезіндегі алған соққыларда, травмаларда жатыр. Яғни, бала кезде өзін қадірсіз сезініп өскен болса, бұл ертеңгі өзінің жұбайымен қарым-қатынасына кері әсер етіп жатыр, жатқанын байқадым. Немесе, өзін бала кезінен кінәлі сезініп өскен болса, ол айналасындағы адамдармен, өзінің жұбайымен, өзінің баласымен қарым-қатынас орнатқан кезде бұның зардабын көріп жатқанын байқадым. Немесе, өзін жеткіліксіз кем сезініп жүрген адамдардың бұл өмірде өзін таба алмай жүргенін байқадым. Яғни, бұның бәрі сол бала кезде тұқымы егілген, қазір осы ащы жеміс беріп жатқан нәрселер деп айтсақ болады. Сондықтан да мен ауыр тисе де осы бір сөзді қолдандым, яғни баланың болашағына балта шабу. Яғни сіз осы нәрселерді балаларыңызға сезіндіретін болсаңыз, онда сіз балаңыздың болашағына балта шапқан болып табыласыз. Енді сезіндіру деген нәрсе не? Соған